Ағымдағы жылдың соңына дейін А корпусының екінші іріктеу кезеңіне байқау жарияланды. Қазір тиісті бұйрық елбасының қарауына жіберілген. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінің брифингінде президент әкімшілігі жетекшісінің орынбасары Ғабидулла Абдрахимов мәлімдеді. Оның айтуынша 540 лауазымнан тұратын басқарушы корпусқа қабылданғандардың 30% бұрын мемлекеттік секторда жұмыс атқармаған, яғни кәсіби білікті азаматтарға ешқандай тосқауыл болмайды. Және мемлекеттік қызметкерлер үнемі бас назарда болып, оларға қадағалау күшейтілген. Елбасының тапсырмасы бойынша бүгінде мемлекеттік басқарудың жаңа моделі енгізіліп, қағазбастылық және жемқорлықпен күрес басты назарға алынды. Командалық ауыс-түйіске тосқауыл қойып, мемлекеттік қызметкерлердің саны 8 есе қысқартылды, дейді Ғабидулла Абдрахимов. Жергілікті өзін-өзір басқару мүмкіндіктерін кеңейту шеңберінде жергілікті тұрғындар ауылдың табыстары мен шығыстарына қатысу жиындар мен жиналыстарда ауыл әкімінің жұмысын бақылау құқын алды. Жиындар мен жиналыстардың шешімдері бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланады және шешім қабылдау үшін ауыл әкімдері оларды міндетті түрде қарауы тиіс. Ауыл әкімдері сайлауының қорытындылар бойынша президент үндеу жасады. Онда ол ауыл әкімдері жұмысының басты бағыттарын айқындап берді. Өткен жылы 1.90-да мемлекетті қызметте орташа есеппен 3.5 ауыс түйіс болса, бил басқарудың жаңа моделі енгізілгеннен бері бұл көрсеткіш 40 есеге дейін қысқарды. Мемлекетті қызмет істер агенттігінің төрағасы Алихан Байменов осылай дейді. Осы орайда төраға мемлекетті қызметкерлерді іріктеу барынша әділ әрі ашық түрде өтетіндігін тілге тиек етті. Қазір тестілеуді өту үшін азаматтар конкурсты күтпейді. Сіздердің әрқайсыңыз біздің орталықтарға жазылып, кез келген сәтте тесттен өте аласыздар. Бұның нәтижесінде мемлекеттік органдардың конкурсты өткізу мерзімі 3 есе 4 есеге дейін азайды. Қазір мемлекеттік органдар 15 күннің ішінде толық конкурсын өткізе алады.